Мәжіліс депутаты Еділ Жаңбыршын Маңғыстау темір жолы бастауыш партия ұйымы өкілдерімен жүздесті. Мекемедегі қызметкер саны 6000-нан асады. 2000-ға жуығы Маңғыстау ауылындағы темір жол бөлімшесінде жұмыс істейді. Депутат алда келе жатқан саяси науқанның маңызын түсіндірді. Ата заңның 33 бабына енетін түзетулер Қазақстан халқына мейлінше еркіндік беріп, демократия және заң үстемдігін күшейтуді көздейтініне тоқталды. 5-ші маусымда референдумда бар. Қатысамыз. Ата заңымыздың Қазақстан ең маңызды құжаты, оған өзгерістер енгізсе, жаңа Қазақстан құрылады деп ойлаймыз. Жалпы халықтың көңіл-күйі жақсы, көбі осы конституция енетін өзгерістерді түсінбейтін жерлерін сұрап жатыр. Осы президенттің бастамасын қолдап, саяси реформалардың елде болуына, жаңа Қазақстан тұрғызуға деген мүддесі бар екенін көріп отырмыз.